Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгін сіздерге Дональд Трамптың жетістікке жету қағидалары мен өмірлік тәжірибесі жайлы айтылатын болады. Каналды қолдау мақсатында бейнежазбаға лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, тіркелу батырмасын басып, каналға тіркеліңіз. Келесі бейнежазбаларды жіберіп алмас үшін қоңырауды да басып қойыңыз. Бейнежазбаны соңына дейін көріңіз. Дональд Трамп ақш-тың 47-ші президенті, миллиондаған адамдарға танымал бизнесмен, теледидарлық тұлға және жылжымайтын мүлік саласында үлкен тәжірибесі бар кәсіпкер. Оның өмірі мен мансабы көптеген сәтсіздіктер мен жеңістерге толы, ал оның жетістіктері мен ой өрісінің құпиялары түрлі әлеуметтік және саяси салада талқылануда. Трамптың бизнес және саяси мансабында қол жеткізген табыстары оның ерекше көзқарастары мен қағидаларынан туындайды. Бұл қағидалар бизнестен бастап саясатқа дейінгі барлық салада жетістікке жетудің негізін қалаған, және ол өз тәжірибесінде осы қағидаларды үнемі қолданып отырды. Бірінші, өз мүмкіндіктеріңді ізде және көруге дайын бол. Дональд Трамптың жетістікке жету қағидаларының бірі өз мүмкіндіктерін үнемі іздеу және оларды пайдалану. Оның айтуынша, өмірде сәттілік тек дайын адамдарға ғана келеді. Ол өзінің мансабын бастамас бұрын да үнемі жаңа мүмкіндіктерге ашық болып, ең жақсы деген идеяларды жүзеге асыруға тырысты. Трамп өзінің алғашқы бизнес қадамдарын Нью-Йорктегі үлкен жобаларды басқарудан бастаған, ал бұл кезеңде ол жаңа мүмкіндіктерді іздеуді, көз алдына қойған мақсаттарға жетуді әрдайым басты назарда ұстады. Ол өз мүмкіндігіңді көр деген қағиданы ұстанды. Оның алғашқы үлкен жетістігі Манхэттендегі элиталық аудандағы үлкен жылжымайтын мүлік жобалары болды. Трамптың айтуынша, адам үнемі жаңа мүмкіндіктерді іздеп, өмірдің әр түрлі саласында өзгешелік пен айырмашылықты табуға тырысуы керек. Осы жолда қол жеткізілген ең үлкен жеңіс сәтсіздіктерден қорықпау, мүмкіндіктерді әрдайым ашық түрде қарастыру. Екінші, үздіксіз жұмыс істеу және еңбекқорлық. Дональд Трамптың жетістікке жетудегі екінші қағидасы – еңбекқорлық. Ол жұмысқа деген талпынысы мен табандылығы арқылы үлкен жетістіктерге жеткен. Трамп өзінің бизнес мансабында ешқашан жұмыс жасаудан шаршамайтын адам ретінде танылған. Ол үнемі жаңа жобаларға, үлкен істерге назар аударып, оларды іске асыруға бар күшін салды. Мысалы, Трамп өзінің атақты Трамп Тауэрін салуда күнделікті жұмыстың үлкен көлеміне араласып, көптеген шешімдерді дербес қабылдады. Оның пікірінше, ең жақсы нәтижеге тек өзің бар күшіңді салғанда және тынымсыз жұмыс істегенде ғана қол жеткізуге болады. Егер бір нәрсе сізге маңызды болса, онда сіз оған көп уақыт пен күш жұмсайсыз. Бизнес әлемінде жеңіске жетудің басты құпиясы бұл күнделікті жұмыс істеу, еңбекке деген ынта-жігер деп айтқан Трамп, оның сөздерінде еңбекқорлық тек кәсіпкерлік саласында ғана емес, барлық салада маңызды болып табылады. Үшінші, табысқа жету үшін батыл болу. Трамптың тағы бір негізгі қағидасы – батылдық. Ол ешқашан басқалардан немесе қорқыныштан қорықпады. Трамптың ойынша, кез келген үлкен жетістік үшін тәуекелге бару қажет. Бизнес әлемінде тәуекелдер үнемі болады, бірақ оларды дер кезінде қабылдай білу маңызды. Сіз табысты болғыңыз келсе, сіздің батыл болуыңыз керек. Қорықпау және жаңа жобаларды бастау маңызды. Көптеген адамдар сәтсіздіктен қорқып, іс бастамайды, бірақ ештеңе жасамай отырып, сіз табысқа жете алмайсыз деген Трамп өзінің көптеген сұхбаттарында. Трамп өзінің жетістіктеріне батылдықпен қол жеткізген. Ол 1970-80 жылдары Нью-Йорк қаласының жылжымайтын мүлік нарығына үлкен тәуекелдермен кірді. Оның алғашқы жобаларының көпшілігі үлкен шығындармен аяқталды. Бірақ Трамп олардан қорықпай, тәуекелдерді қабылдай отырып, мүмкіндіктерге ұмтылды. Төртінші, жақсы байланыстар орнату және адам капиталына инвестиция салу. Трамптың мансабында үлкен жетістікке жетудің тағы бір маңызды қағидасы – адам капиталына, яғни байланыстар мен серіктестерге инвестиция салу. Дональд Трамп өз мансабында тек өзі ғана емес, сонымен қатар оны қолдайтын адамдар мен серіктестерінің де сәтті болуына үлкен мән берді. Трамп өзінің көптеген бизнестегі жетістіктері үшін жақсы байланыстар орнатуды маңызды деп санайды. Жақсы байланыстар – бұл табысқа жетудің басты кілті.
Егер сізде жақсы адамдар болса, олар сіздің табысты болу жолында маңызды рөл атқарады деп жиі айтады Трамп. Ол адамдармен өзара сенімді қарым-қатынастар орнатуды, сенімді серіктестер іздеуді, тіпті бизнес әлеміндегі басты бәсекелестермен де одақтар құруды меңгерген. Бизнес саласында кіммен жұмыс істегеніңіз өте маңызды, өйткені дұрыс адамдар сіздің кәсібіңізді алға жылжытуға көмектеседі. 5. Қателіктер мен сәтсіздіктерден сабақ алу. Трамптың өмірінде сәтсіздіктер мен қателіктер де көп болды. Алайда ол әрдайым оларға сабырмен қарап, олардың арқасында сабақ алғанын айтады. Ол өзінің өмірінде көптеген сәтсіздіктерге ұшырағанын, бірақ ешқашан олардан бас тартпағанын айтып, әрқашан алға ұмтылып отырған. Егер сіз сәтсіздікке ұшырасаңыз, бұл жеңіліс емес. Сіз одан сабақ алып алға жылжи аласыз. Сәтсіздік бұл тек уақытша құбылыс деген сөздер оның бизнес философиясының негізгі құрамдас бөлігі болып табылады. Трамптың әрбір сәтсіздікке қарап тұрып, оны жаңа мүмкіндік деп қабылдағаны оның жетістікке жету жолындағы маңызды қағидасы болды. Оның айтуынша, сәтсіздік бұл дағдыларды жетілдіруге және жаңа тәсілдермен әрекет етуге мүмкіндік береді. 6. Өзіңізге сену және өз күшіңізге деген сенімділік. Трамптың табысты болуындағы тағы бір маңызды қағида өзіне деген сенім. Ол үнемі өз күшіне сенді және өзіне сенімді болудың табысты болудың маңызды фактор екенін атап өтті. Көптеген адамдар үшін сыртқы факторлар, мысалы, адамдардың пікірлері немесе мүмкіндіктердің болмауы, кедергі болуы мүмкін. Трамп өз кітаптарында да осы ойды жиі айтады. Ол сіз өзіңізге сенуіңіз керек. Егер сіз өзіңізге сенбесеңіз, онда басқалар да сізге сенбейді. Өз күшіңізге сеніңіз, тек сол кезде сіз үлкен нәрселерге қол жеткізе аласыз деп айтқан. 7. Ақшаны дұрыс басқару және қаржылық тәуелсіздік. Трамптың жетістіктерінің тағы бір негізгі қағидасы ақшаны басқару. Оның бизнес әлеміндегі табысы оның қаржылық сауаттылығына, инвестициялар мен активтерді дұрыс басқаруына тікелей байланысты. Ол тек бизнесті дамытуға ғана емес, сонымен қатар қаражатты тиімді басқаруға да назар аударды. Трамптың пікірінше, ақша сіздің жұмыс істейтін құралдарыңыздың бірі болуы керек, бірақ ол ешқашан басты мақсатқа айналмауы тиіс. Ақшаңызды дұрыс жолға жұмсау, оның жұмысын дұрыс ұйымдастыру, табысқа жетудің маңызды факторы. Дональд Трамптың жетістікке жету жолындағы қағидалар мен өмірлік тәжірибесі көптеген кәсіпкерлер мен саясаткерлер үшін үлгі болып табылады. Оның негізгі принциптері еңбекқорлық, батылдық, өз мүмкіндіктеріңді істеу, сәтсіздіктерден сабақ алу, жақсы байланыстар орнату және қаржыны дұрыс басқару кез келген адамның өмірінде маңызды рөл атқарады. Каналды қолдау мақсатында тіркелуді ұмытпаңыз, комментарияға өз пікіріңізді жазыңыз.